Солтүстік Қазақстан облысы Қызылжар ауданына жаңа емхана қажет. Емдеу мекемесінде 46 мың тұрғын тіркеуде тұр. Ғимарат тәулігіне 200 адамды қабылдауға арналған. Ал іс жүзінде күніне орта есеппен 350-ге жуық тұрғын дәрігерлер көмегіне жүгінеді. Бескөл ауылының тұрғыны халық қалаулылары Ольга Перепечина мен Әсем Рахметовамен кездесуде осы мәселені шешуге атсалысуды сұрады. Депутаттар 8 қаңтарға дейін ауылдарды аралап, облыстағы өндіріс ошақтарының ұжымдарымен кездеседі. Мақсатымыз ең алдымен сенатта атқарылып жатқан жұмыстармен таныстыру, о жерде қандай заңдар қабылданып жатыр, қандай мәселелер ерекше талқыланып жатыр, одан кейінгісі жергілікті өзіміздің сайланған өңірлеріміздегі қордаланған мәселелер, сол жақта заңды негізде шешетін мәселелер.